Елімізде жылжымалы кинотеатр пайда болды. Mobile 3D кино деп аталатын шағын компания осындай дүниені қолға алған екен. Кинотеатрдың құрылғылары шет елден әкелініпті. Бүгінге дейін бірнеше жерде көрсетілген кинолардың көрсетілім сапасы да жаман емес. Бір қызығы, бұл бұрынғы ұмытылып бара жатқан ауылдық мәдениет үйлерінде көрсетілетін кинотеатрдың заманауи үлгісі секілді. Компания басшысының айтуынша, бұл бастаманы қолға алуы тегін емес екен. Компаниямыздың құрылу себебі қазіргі таңда біздің кино көру мәдениеті бой көтеріп келе жатыр. Бірақ киноның өзі кинотеатрларда көрсетіп, кәсіби түрде. Үлкен қалаларда ғана көрсетіп, бірақ сол ауыл аймақтағы жаңағы ауыл райондарының бәрі ол сол без внимания қалып отыр. Сол себептен біз осы қазіргі қараса кинотеатрлардың оборудованиелері өте қымбат тұрады. Тура сол кинотеатрдың оборудованияларын біз тура соның аналогын алып келіп Қытайдан жинақтап, қазір мобильный түрінде құрдық. Mobile 3D кино компаниясының бір ерекшелігі киноларды тегін көрсетеді. Белді кәсіпорындар мен қалталы кәсіпкерлердің қолдауының арқасында қайырымдылық шарасы ретінде ауыл аймақтардағы мектеп балабақшаларға ақысыз көрсетілім ұйымдастырады. Жалдырақ, жалдырақ, жалдырақ. Оған кім қызығады? Отырмасын, барып алсау керек. Бұл Алматы қаласындағы Үміт балалар үйі. Жас бүлдіршіндер тосынан келген мына сыйлыққа дән риза. Кәдімгі үлкен кинотеатрда отырғандай попкорндарын жеп, мультфильмді қызыға тамашалап отыр. Балалар үйі басшысының айтуынша, бүлдіршіндердің осындай бірлікте болуының болашақта пайдасы мол екен. Енді бұрында да біздерде кинотеатрлар болды ғой, мысалға. Сол жерге барып, көпшілікпен барып кино көріп қайтатын біз жас кезімізде, бала кезімізде, ол уақытта 10 теңге тиын болатын мысалға. Ол бір жағынан мәдениетті қалыптастырады деп ойлаймын. Көпшіліктің арасында өзін өзі ұстау, сол ұстау мәдениеті, жалпы адамның мынау жалпы көпшілік отырған жерде өзін өзі ұстауы, өзін өзі тәрбиелеуге, меніңше оның әсері ықпалы болады ғой деп ойлаймын. Сондықтан да біріктіріп осылай бір жерде шаралар жасаудың меніңше пайдасы зор ғой деп ойлаймын. Қазір кино саласы тәрбиенің негізгі құралына айналды. Алайда өкініштісі, әлемдік киноиндустрияда адамдарға бірдей пайдалы өнімдер шығарыла бермейді. Оны әр саналы жан өзінше сұрыптап, қажетісін қолданады. Бірақ енді ғана өмір есігін ашып, санасы жаңадан ойына бастаған балалар фильмдердің зияндысы мен пайдалысын ажырата алмайды. Көп кинолар бізде шетелден жан-жақтан келіп отыр. Оны тәрбие беріп жатқан біз шын керек біле бермейміз. Ар жағы не болып жатқан? Кинодан алар әсеріміз, мынау кішкене сол киноның ішіндегі актердің өмірін біз іштей өзіміз жаңағы дұрыс қабылдаймыз да, біздің тәрбие жөнінде біздің соған кино үлкен ықпал етеді. Біз сол именно қазіргі проблеманы біз шешіп, спонсорлар арқылы өзіміз барып, балаларға тәлім тәрбие беретін өзіміздің Қазақстанның отандық киномызды көрсетуді осы іс-шараға атсалысып отырмыз. Оған жаңа спонсорлық көмек жасаймын деген адамдар болатын болса қабыл аламыз. Бұл компания жұмыстарын демеушілердің көмегімен жүзеге асырады. Себебі өз қызметтері үшін ешқандай мекемеден ақы алмайды. Құрылғыларды орнату, тасу, онда жайлы жағдай жасау, орынды көрсетілімге дайындау деген сияқты барлық шығындарын түгелдей өздері көтеріп алады. Ал бұл мәселеде әңгіме қаржыға келіп тірелетіні тағы бар. Сондықтан Mobile 3D кинокомпаниясы қайырымдылық жасаймын деген барлық қолдаушыны құшақ жая қарсы алып, серіктес болуға әзір. Қасиетті Рамазан айының алдында біздер осы жігіттермен бірігіп осы үйге келіп балаларға кішкентай осындай кішкентай болса да сыйлығымыз бақыт сыйлайын деп келген едік. Енді балалардың бәрі қазір залда отырып мультфильмді тамашалап отыр. Менің ойымша бәрі жақсы өтуде. Компания ұжымы көрсетілетін фильмдер мен мультфильмдердің сапасына, мән мағынасына, тәрбиелік негізіне баса назар аударады. Қазіргі таңда отандық кино өнімдері мен шетелдік туындыларды сұрыптап, өздерінің өнім қоржынын толықтыра бастапты. Қорымызда барлығын қосқанда 30-40 шақты фильм, мультфильмдеріміз бар. Және де бұны көбейтеміз. Алла қаласа. Түгіс соңғы болған жеріміз Сескен су ауылында болды, Алматы облысында. Жақсы жаңалыққа кім елең етпейді дейсіз? Өз елімізден осындай заманауи бастама көтеріп, оны ізгіліктің тамыры қайырымдылықпен ұштастырып жатқан Mobile 3D кинокомпаниясының жұмысына игілікті нәтижелер тіледік. Халықтың руханиятын көтеруде аянбай, талмай еңбек ете беріңіздер деп тілейміз. Жаңашылдық пен жаңа белестерді бағындыра берейік. Арман Серек, Дәулет Жаманқұлов, Асыл Арна.